Шығыс Қазақстан облысында мал ұрлығымен айналысқан ұйымдасқан топ ұсталды. Барымташылар өткен жаздан бері Өскемен қаласы маңындағы ауылдардың малын ұрлаған анықталды. Жергілікті тұрғындардың айтуынша, әбден дәніккендері соншалық өрістегі жылқы мен сиырды тапа-тал түсте атып алып кетеді. Қазір шаруашылық иелері ұрылардан сақтану үшін малын күндіз-түні күзетуге мәжбүр. Мамай Батыр ауылының тұрғыны Асылбек Зейнолда ауылының буаз биесін ұрылар жайылымда жүрген жерінен атып жаралап кеткен, ветеринарлар ішіне қан толған жылқыны союдан басқа шара жоқ екенін айтқан. Ал екінші биені сол жерден сойып алған. Жаздан бері тек бір шаруашылықтан 10-нан астам мал ұрланған. 9 базарға әкетті. Міне бір жылқыны даладан атып алып кетті биені. Сойды да. Көршіміздің қатар жүрген үйірден екі жылқыдан бір-бірден атып алды. Атып алып, қарнын ғана қалдырды орнына. Дәніккеннен құныққан жаман ұрылар соңғы кезде қорадағы малды сойып алса өрістегі жылқы мен сиырды мылтықпен атады. Қаланың іргесіндегі Мамай Батыр ауылында екі күннің бірін ұрлық. Барымташылардың басынғаны соншалық малды бақташының көзін шәкетеді. Машина тұрғанын көріп енді балалар ана жағын айдап келгенше ана жағын апақ сапақтан 8 бас сиырымызды оны айдап кетті. Ол 8 бас сиырға бұқа керек болды ма, оның кейін бір аптадан кейін екі бұқасымен қосып алып кетті. Көп асқанға бір тосқан Ұлан ауданындағы біраз ауылдың малын барымталаған ұйымдасқан топты полиция ақыры ұстады. Жедел топ күндемей түндемей жүгіріп жүріп қылмыстық топты құрықтады. Қылмыстық топ біздің Шығыс Қазақстанның азаматтары 25-30 жаста. Олар бүгін өзінің кінәдарының барлығын мойындап отыр. Дегенмен ауыл тұрғындары әлі де үрейленіп отыр. Өйткені жазда тағы бір топ ұрысталғанымен ұрлық тиылмаған. Сондықтан қазір халық малын күндіз-түні күзетуге көшкен. Ал жалпы былтыр аймақта мал ұрлығы бойынша 472 дерек тіркеліп, 63 қылмыстық топ ұсталған. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, қорытынды жаңалықтар.